Kulager hokey klubu Astanalık Namat ujumun tizeyi büktürdü. Petropavlda ötken maç 2-1 esebimen аяқталды. Birinci periodta aydın iyileri şirak köründü. Karsasты kıspa kalgan jergilikte jigittер oyunun 3-cü minutunda elordalıktardın kakpasından sağılau tapta. Şaybını Kirill Starcev soktu. Bul nateli şabuldan keyin kos komandada birnişe et kakpalarına soqqı jumsat. Bırak esep özgürmet. Osayşa jigittер üzülüske 1-0 esebimen tarqasты. Пропустили гол не нужно, конечно. А так, в принципе, игра хорошая. Бір шайбы өткізіп алдық. Негізі кездесу жақсы өтіп жатыр. Қос ұжымда жылдам қимылдауда. Бәсекелестік жоғары. Бұл матчты көру үшін айдынға көрермен көптеп жиылды. Үзіліс барысында олармен де тілдесіп, ойын жайлы ойларын білдік. Начало замечательно. Бастамасы жаман емес. Шайбы үшін талас қызу. Бәсібек бәсекенің куәсі болып отырмыз. Ойын қазір жақсы өтіп отыр. Екі команда да мықты екен. Ала енді уақыт көрсетеді. Бірінші таймда біздің хоккейшілер жеңіп жатыр 1-0-мен. Енді әрі қарай көреміз. Против сильной команды Номад. Біздің спортшылар азулы Номад ұжымына лайықты түрде қарсыласуда. Бүгін құлагер жеңеді деген сенімдеміз. Екінші периодта шайба дабылы қос мәрте құлаққа шалынды. Бірінші болып қонақтар қақпамыздан саңылау тапты. Осылайша астаналықтар есепті теңестірді. Көп ұзамай құлагерліктер де үн қатты. Команда нәтижелі шабуыл ұйымдастырып есепте алға шықты. Гол авторы Ярослав Хрипков. Үшінші периодта қос команда қорғанысқа ерекше назар аударды. Бұл 20 минутта жанкүйерлер гол куәгерлері бола алмады. Құлагер хоккей клубы мен Номад арасындағы кездесу 2-1 есебімен петропавлдықтардың пайдасына шешілді. Қос ұжым арасындағы қарымта кездесу бүгін кешке өтеді. Алдияр Айтбаев, Александр Янсен, МТРК.